Алматыда өз қызын балғамен ұрды деп айыпталған әйел сот алдында жауап бере бастады. Мәлімет бойынша 44 жастағы Анна Иванова өз баласын 5 жыл бойы ұрып соққаны былай тұрсын мектепке жібермей үйінде қамап ұстап отырған көрінеді. Оқушы қыз анасының қаты кездігін айтып сынып жетекшісі мен мектеп мейірбикесіне де талай шағымданған екен. Алайда іс жылы жабылып тынған, 5 жылдан соң бар белгілі болған жайтқа қатысты басталған сот отырысына мектеп ұжымы да шақыртылды. Аруна Ортай жантүршігерлік жайтқа қатысты сот процесіне қатысып қайтты. Жәбірленуші орындығында туған анасынан көресіні көрген қыз, оның түрін көрген кез келген адамның жүрегі ауырады. Бет аузының саутамтығы қалмаған. Қаршадай қызды өз анасы 5 жыл қатарынан осылай сабаған көрінеді. Тергеу материалдарында балғамен одан қалды газ бұрандасымен ұрды деленген, алайда осындай айыптар тағылған ана өз кінәсін мойындамай отыр. Айтуынша қызға саусақ ұшын да тигізбеген, дегенмен сараптама нәтижесі мүлде басқа. Біз қызды алып кетуге келгенде ол қызды ұрып жатты. Байқұс бала бізді көре сала, алып кетіңіздерші деп жылап қоя берді. Бала әбден қорқып қалған, біздің көзімізді бақырайтып қойып, өтірік айтып тұр ол. Қыздың денесіндегі көгерген іздерді бірінші боп осы Надежда Барсукова байқаған. Болған жайтты жұртқа жария етіп, дабыл қаққан да сол, бірақ Надеждадан бұрын да білгендер бар. Ол оқушының сынып жетекшісі мен мектеп мейірбикесі. 5 жыл бұрын біліп, бірақ шара қолданбағандар сот алдында тек ақталумен әлек болды. Айтуларынша полицияға хабарлаған, бірақ неге екені белгісіз, іс жылы жабылып тынған. 14 жастағы Диана Иванованың басынан өткен жайт бүкіл елді дүрліктірген болатын. Қаршадай қыз бала кезінен анасынан тек таяқ жеп келген, ауыр соққылардан түрі кісі шошырлық жағдайға жеткен десе де, анасы істеген ісіне өкініп тұрған жоқ. Керісінше, сотта өзін тым еркін ұстап, тіпті дөрекілік көрсетті. Вы по закону, я вас, блядь, еще штрафую, подожди. Вы меня будете бить? Аня, вы меня... Да, встань ты! Күдікті бұрында сотты болған 259 бап бойынша 4 жыл түрмеде отырған Дианадан басқа елдің тағы 2 қызы бар, бірақ неге екені белгісіз, барлық көресіні ортаншы қыз көрген. Откуда эти шрамы все? Үш томға арқау болған іс жан түршігерлік жайтқа толы. Онда тіпті әйелдің қызды далаға шығармай жылдар бойы үйде қамап ұстаған дегенде мәліметтер бар. Атышулы істе барлығы 10 куәгерден жауап алынбақ. Аруна Ортай, Алмас Абдешев, КТК, Алматы.